Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі видео сабағымызда Holidays and Travel, яғни үшінші бөлімдік жиынтық бағалауға тоқталатын боламыз. Жалпы тапсырмалар тыңдалым және айтылым тағы да тапсырмаларына арналады. Бұл жерде тест сұрақтары 5 сұрақ қойылады және 5 сұраққа жауап бере отырып 5 ұпай жинаймыз. Қалған ұпай ол айтылымға. Енді алдарыңызда 5 сұрақ беріліп отыр. Енді сіздерге қазір тыңдалыммен және оның транскрипт, яғни жазбасын ұсынатын боламын. Бірақ бөлімдік жиынтық бағалау кезінде сіздерге транскрипт, яғни мәтін берілмейді, тек қана тыңдайсыздар. Сонымен қатар мына 1В, 2В, 3С деп жаттап немесе жазып алмаймыз. Бұның әр сұрақтың және жауаптарға мән береміз, себебі мына варианттардың орындары ауысып кетуі мүмкін, бөлімдік жиынтық кезінде. Сондықтан менің сабағыма, менің видео сабағыма назар салып, соңына дейін тыңдайық. Қазір енді сіздерге тыңдаймыз. Міне транскрипт. Freedom Travel, how may I help you? Yes, I'd like to make a flight reservation for the 23rd of this month. Okay, what is your destination? Well, I'm flying to Helsinki, Finland. Okay, let me check what flights are available. Okay. And when will you be returning? Well, I'd like to catch a return flight on the 29th. Oh, and I'd like the cheapest flight available. Okay, let me see. Yeah? Well, the price for the flight is almost double the price you would pay if you leave the day before. Ooh, let's go with the cheaper flight. By the way, how much is it? It's only $980. All right, well, let's go with that. Okay, that's Flight 1070 from Salt Lake City to New York Kennedy Airport, transferring to Flight 90 from Kennedy to Helsinki. And what are the departure and arrival times for each of those flights? It leaves Salt Lake City at 10 a.m., arriving in New York at 4:35 p.m., then transferring to Flight 90 at 5:55 p.m., and arriving in Helsinki at 8:30 a.m. the next day. All right, and I'd like to request a vegetarian meal. Sure, no problem. And could I have your name, please? Окей, енді мына асынысып отырғаны сізбен осы немен бірге, тыңдалыммен бірге мына мәтінді оқысын деген, диалогты оқысын деген мақсатта асынысып отырдым. Енді бұл жерде жай тыңдалым емес, бұның мағынасын түсінуге. Сұрақтарда мына жерде сіз қаншалықты мағынасын түсіндіңіз. Мысалға, яғни звондаған адам, қай жаққа барғысы келді, міне Helsinki, Finland. Хелсинки қаласына, Финляндияға барғысы келді. Мына сұрақ түспей қалған. Келесі, яғни қай уақытта ұшып кету керек еді. Негізі мәтінде мысалға 22 деген дата айтылған жоқ. Дегенмен мына жерде 23 деген дата айтылды. Сонымен қатар ол 23 күні билет алмайды, себебі яғни агент оған айтады. 23 күні 22-сіне қарағанда 2 есе қымбат деп мына жерде айтылады. Міне, well, the price for the flight is almost double the price you would pay if you leave the day before. Яғни бір күн бұрын кететін болсаңыз, осы 23-не сұрап тұр, сіз 2 есе аз төлейсіз деген мағынада. Яғни 23 күні билет алса, онда ол 2 есе қымбат төлейді. Сол үшін ол міне let's go with the cheaper flight, яғни арзанырақ бер деп айтып жатыр, сұраныс тастап жатыр. Сонда ол 22-сіне ұшады екен. Яғни бұл жерде логика қажет. Сонымен мына жерде жауап 22nd. Үшінші сұрақ, what's the flight number for the second half of his journey? Яғни ол 2 пересадкамен барады. Сол кезде екінші ұшақтың яғни орны неше? Қазір қараймыз. Міне How much is it? Бұл ақшасы қанша тұрады? Okay, that's a flight 1070 from Salt Lake City to New York. Бұл Salt Lake City'дан New Yorkқа дейін 1070. Kennedy Airport transferring to flight from Kennedy to Helsinki. Helsinki'ге барады. Сондықтан біз 90 деген орынды белгілейді екенбіз. Келесі, how long is the main layover between flight? Яғни остановка қанша уақыт алады? Оны біз қазір мына жерде оқимыз. Яғни мына жерде жазылып тұр. Міне, it leaves Salt Lake at 10 p.m. arriving the New York. Яғни Нью-Йоркқа 4:30-да жетеді екен. Содан кейін 5:30-да, 6-ға 5 минут қалғаны мініп, 8:30-да, келесі күні 8:30-да түседі екен. Яғни Нью-Йоркқа түскен уақытпен остановка, сонда екеуі 1,5 где-то 2 сағатқа жуық, 2 сағаттан көп емес. Міне, less than 2 hours, B вариантын белгілейміз. Келесі, what request did the man make regarding the flight? Қандай өтініш жасады? Не сұрады? Яғни, міне, alright, I'd like to request a vegetarian meal. Яғни тамақ сұрады, Сонда, he asked for a special appropriate dinner. Міне, осыны белгілейміз, қалған келмейді. Ол жаңа алдыңғы дәлізден мынауда орын сұрады дейді, мына жерде бесік сұрады баласына дейді, мына жерде ұшақтың алдыңғы жағынан орын сұрады дейді. Олай емес, бұл тамақ сұрады, Сондықтан, міне, Helsinki, Финляндия, ол 22 күні ұшады, 90-шы орынды алады. Екінші рейсте 90-шы орынды алады, бірінші рейсте 1070 алады. Содан кейін рейстің 2 остановкасының уақыты 2 сағаттан көп емес, 2 сағаттан төмендеу, және 5-ші сұрақта ол тамақ сұрады.
келесі енді writing жазылымда сіз яғни почта арқылы досыңызға хат жазу керексіз. Бұл жерде міне сіздерге сұрақ берілген және үлгі берілген. Үлгі сіздерге көрінбейді, яғни Шотландиядағы демалыс жазған. Бірақ енді мына сұрақ сіздерге бұл тек қана құр сұраққа жауап бермейсіздер. Осы сұрақ, яғни осы хатта қандай әңгіме жазу керексіз, неден ауытқымау керексіз, сондай мақсатта сұрақтар беріліп тұр. Яғни сіз кімге жазып отырсыз? Міндетті түрде жаңа хай деп досыңыздың атын жазасыз. Сіз қайда жүрсіз, соны жазасыз. Және міне are you having a good time? Сен жақсы уақыт өткізіп жүрсің бе? Қай жерге тоқтадың? Ол жердің көрінісі қандай? Жаңа тоқтаған мысалы қонақ үй ма? Қонақ үй. Адамдары қандай? Кеше не істедің, ертең не істейсің? Міне осы сұрақтарға жауап бере отырып, біздер жаңағы не жаза алады екенбіз, досымызға почта арқылы хат жазады екенбіз. Енді қазір мына жерден интернеттен тауып берсем болады. Мына жерде holiday in Scotland. Holiday in Scotland. Мына жерде жаңа Wordта үлгі көрінбейді. Қазір міне интернетте тұр, міне. We are having a great holiday here in Scotland. We are staying in a hotel in the center of Edinburgh. It's got a swimming pool, but it's cold to swim. There are lots of things to do. The people are very friendly, but sometimes I can't understand them. Яғни біз Шотландияда жақсы уақыт өткізіп жатырмыз демалысымызда дейді. Біздер Эдинбургтың ортасында орналасқан қонақ үйде қалып жатырмыз. Онда не бар дейді? Бассейн бар, бірақ ол жүзуге тым салқын және көптеген нәрселер бар дейді. Жасайтын адамдары жайдарлы, бірақ кейде оларды мен түсінбей қалам дейді. Last week we went to Loch Ness, but we didn't see the monster. Unfortunately, Scotland is very beautiful, but the weather is awful. It's very cold and windy, and it rains every day. Яғни өткен аптада біздер Loch Nessге бардық. Ол жерде біздер монстрды көре алмадық, өкінішке орай. Шотландия өте әдемі, бірақ несі жаман дейді, ауа райы өте желді және өте салқын болды. Күнде жаңбыр жауады дейді. Сен жағажайда демалысты жақсы өткізіп жатырсың ба? Кездескенше Дженни, яғни Дженни Эрикке хат жазып жатыр екен. Енді мен міне үлгі дайындап қойдым сіздерге. Міне Алекс не Финляндиядамын, мен жақсы уақыт өткізіп жатырмын. Бұл жерде жаңа кемпинг өте тамаша, ауа райы да тамаша, күн жарқырап тұрады, бірақ мықты ыстық. Кеше біздер солтүстікке қарай жақсы саяхат жасадық және бұғыларды көрдік. Ол өте әдемі және тамаша көлдері бар. Қазіргі уақытта әкем балық аулап жатыр, анам жүзіп жүр. Міне өте тамаша деген мағынада жазған. Бұл жерде кішкене толықтыру керекпіз. Кеше не істедік, ертең не істейсің деген сияқты толық емес екен мына жерде. Содан кейін міне мынау бар, мына жерде толық тәрізді. Міне we're having a great time here on Cook Island. The weather has been sunny. The beaches are so clean with the blue sea and the white sand. The hotel and the food are great. Яғни біз тамаша, яғни Исландиядамыз. Ауа райы өте шуақты, жағажай өте таза, көк теңізде және құма ақ дейді. Қонақ үй және тамақтары өте керемет, жергілікті адамдар жайдарлы, олар бізбен бірге суретке түсті деген сияқты, барбекю жасадық. Ертең біздер не істейміз дейді, корал рифіне барамыз дейді. Міне ертең не істейтіндігі туралы жазылған. Мына хатта барлығы толық қамтылған екен. Келесі тағы бір хат, міне мына жерде толық емес сияқты. Міне on Monday we saw Big Ben. Міне кеше не істеген жазылған, өткен шақта жазылған. Ертең не істейтіндігі жазылмаған. Соны ауа райы жазылмаған, мына жерде толық емес. Postcard about travel деп іздесеңіздер интернетте өте көп. Бірақ оның мағынасына қараңыздар, себебі бағалаған кезде манағы сұрақтың барлығы қамтылу керек. Мына үлгіге қарай отырып, мына үлгіні мен сіздерге интернет арқылы көрсетіп отырмын және барлығын аударып бердім. Барлығыңызға сәттілік тілей отыра, каналыма лайк басып, тіркелуді ұмытпайық.